Мерекелік демалыс күндері төрт адам суға кетті. Қайғылы оқиға Тайынша, Ғабит Мүсірепов, Есіл және Хайыртау аудандарында тіркелді. Мамандардың сөзінше, өткен жылмен салыстырғанда биыл көл жағасына демалуға барып, қайтыс болғандардың саны артқан. Өңірде аптап ыстық орын алғандықтан солтүстік қазақстандықтар өзен көлдің жағасына барып демалады. Алайда көбі қауіпсіздік ережелерін тиісті түрде сақтамайды. Жалпы суға шомылу маусымы басталғалы бері 14 адам суға кеткен. Соның үшеуі кішкентай бала. Қазіргі таңда облыс аумағында 60 өзен мен 2000-ға жуық көл бар. 50-і ғана шомылуға жарамды. Соған қарамастан тұрғындардың басым бөлігі рұқсат етілмеген жерлерге баратын көрінеді. Все случаи гибели людей произошли на несанкционированных местах купания. Қайғылы оқиғалардың барлығы да шомылуға рұқсат етілмеген жерлерде орын алған. Осындай жағдайлардың бірі Есіл ауданында орналасқан жасанды тоғанда болды. Шілденің үші Явленко ауылының тұрғыны үйінен кетіп оралмаған. 1970 жылы туған ер адамның денесі Шілденің төрті таңғы сағат 8-де судан табылды. Сонымен қатар Шілденің бірі Ғабит Мүсірепов ауданында немересін құтқарамын деп суға батып кеткен зейнеткердің денесі келесі күні табылды. Демалыс күндері сондай-ақ 8 орман және 4 дала өрті тіркелді. Мамандардың сөзінше оған басты себеп ауа температурасының жоғарылауы мен бірнеше күн қатарынан найзағайдың болуы. Всего их было зафиксировано с начала пожароопасного периода, то есть это сәуір айынан бері облыс аумағында 24 орман және 6 дала өрті тіркелді. Алайда мерекелік демалыс күндері облыста плюс 40 градус ыстық тіркелгендіктен өкінішке орай өрттің саны көбейді. Өткен жылмен салыстырғанда бұл 2 есе көп. Қазіргі таңда жағдай тұрақты. Сондай-ақ осы күндері көршілес Ресей мемлекетінде 16 орман өрті тіркелді. Соның үшеуі солтүстік Қазақстан мен шекаралас елді мекендерде болды. Осы ретте Петропавл тұрғындары аздаған түтіннің иісін сезіне алады. Жалпы құтқарушылар жазғы мезгілде демалысқа шыққанда қауіпсіздік шараларын барынша ұстануға шақырады. Майгүл Сейілбек, Райымбек Биғужаев, жаңалықтар қызметі.